Өңірде республикалық жыр маржан атты жыршылар фестивалі өтті. Өнер додасында 10 қатысушы бақсынады. Оның 6-ауы маңғыстаулық. Шарада өлкемізден бөлек Арқа, Жетісу, Сыр, Батыс мектептерінің ән жырлары орындалды. Фестивальде 5 жыр мектебінің өкілдері сынға түсті. Маңғыстаудан бөлек Ақтөбе, Қызылорда облысы мен Арқа, Жетісу өңірінен де жыршылар келді. Бұл дода жыр жанры бағытындағы жас таланттарға қолдау бойынша әлеуметтік жобаны жүзеге асыру аясында өткізілді. Ғасырлар өне мәңгілік рухтың көрінісі деген үлкен жоба бар. Осы жоба аясында бүгінгі фестиваль өтінде отыр. Бұған біздер жастарды жыр бағытындағы, яғни жастарға қолдау көрсету мақсатында жасап отырмыз. Жыр жанрын біздер дамытуымыз керек. Жыр деген біздің ғасырдың үні, біздің ата-бабаларымыздың шынайы мұңы, өзі ақылы, насихаты. Соны насихаттай берген, соны айта берген жастарымыздың өзінен келешекте біз үлкен бір рухани құндылықтың бір ұшқынын табады деп ойлаймыз. Фестиваль қатысушыларына өз мектебінен 2 шығарма орындау шарты қойылды. Ұзақтығы 10 минуттан аспауы керек. Ауқымды шарада бақ сынап, өнерін ортаға салғандардың бірі Жанерке Құттығай. Ол 7 жасынан бастап домбыраны жанына серік етіп келеді. Мектеп қабырғасында жүріп ақ, қабілетін шыңдап, түрлі деңгейдегі сайыстарға қатысты. Қазір Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжі дәстүрлі ән бөлімінің 4-ші курсында білім алып жатыр. Өзіне берілген айналаға сүйікті, салтанатпен жүріпті. Батыс дәстүрлі әншілік жыршылық мектебінің атынан өнер көрсететін боламын. Бүгінгі фестиваль өте жоғары деңгейде өтеді деген ойдамын. Жалпы барлық әншілік термешілік мектептердің өкілдері келіп жатыр. Барлық Жетісу, Сыр арқасында мектептерден қатысушылар бар. Бүгінгі кештің жалпы берері мол деп ойлаймын. Себебі бұл біздің ұлттық мұрамыз, жырымыз, термеміз насихатталады. Осындай жыр термені насихаттауға халық арасында жеткізуге арналған осындай шаралар көптеп жалғасын таба берсін дейім келеді. Жыршылар жарысында Мұрын Сеңгірбекұлының Қырымның Қырық батыры мен Нарғыз дастанынан үзінді. Жәнібек Кәрменовтың Ойламаңдар жігіттер толғауы, Мұрат Мөңкеұлының Ақсұңқар құстың асылысында шығармалар орындалды. Бұдан бөлек ғасырлар үні мәңгі рухтың көрінісі жобасы аясында жасөспірімдер арасында шеберлік сағаты өтті. Шара Ақтау, Жаңаөзен қалалары мен Мұнайлы ауданынан 200-дей баланы қамтыды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жыр жанрының өркендеуіне әрі Маңғыстау жыр мектебінің мақам сазын насихаттауға ықпал етеді. Мөлдір Батырбай, Нәдіржан Спандияр, Дидар.